600 нәпәрге яқын уйғыр тұтқынның Қытай сақшыларының қаттық назарты астыда Корлы ғарби вокзалыдың мәқсус пойыз білән Қытай өлкілдерге еліп меңілғалықы ашқарыланды. Алем хәбәрләре торының мәліматыға қарғанда мәзгүр сын көнішінің растық еніқланған. Яғни уйғыр тұтқынланы Қытай сақшыларының назартыды дәрезілері паятланған мәқсус пойызғы еліп чықыватқан орынның Корлы ғарби вокзалы ішкәлікі ілгір сөрілген. Мәзгүр сын көрінішінің мәлім болышыча 600 нәпәрге яқын ұйғыр тұтқынланың бірдәк чечі шүрілген. Ұла ғұрпылағы бөлініп, оқшымған ғұрпыдекілеге көк, ақ вә башқы рәңдікі мәқпіс кейімдірі кейдірілген. Ұланың көзлері қары неқап білен тосу етілген. Әр бір тұтқынны ішкідің Қытай сақшы қолтықлап пойызғы еліп маңған. Сын көрінішіні еқылаштырып қарғанда көк киімлік тұтқынланың дүмбісідің қашқар тұтып тұрыш орны деген Қытай чихатны байқығылы болуды. Игеленишче мәзгүр сын көрініші 17 сентябрь күні джрон, яғни ұшқышсыз айырплан арқылық бошлықтан тартылып, шу күні хаккерлар тарапынан оғырланған вә ютуб торығы yollanған. 18 сентябрь күнінен бастап ijtimoiy таратқыларда кең түрді көрілішке вә һәм бәһрленішке башлаған. Күзәткішілердің ілгірі сүрішче, бұл Қытай дайырларының уйғыр тұтқынларын Қытай өлкілдерінің түрмелерге түркімлеп өткізіватқандығы хақындағы ең яңа вә сын көрінішлік дәлел іспат екен. Радиомыз өткен жылдан бұян көп қатым анықлаш вә сүріштіріш арқылы Қытай үкіметінің уйғыр тұтқынларын түркімлеп Қытайның Хэйлунджан, Шандун, Шанши, Гансу, Хэнан вә Сычуан өлкілдеріндегі түрмелерге өткізгенлігіне дәлелдеген еді. Мәзкур сын көрінішіні торғы қойғычы бұл видео Қытайда тартылған. Бұл Қытай үкіметінің ұзындын бұян Шинжан ұйғыр автоном районыда кішілік ұқық вә инсанларының негізілік әркелікіні дәпсәнді қылыватқалықының ұспаты дәп ұзақ язған.